ютубтан ба бір жақтан алып сала салмайсыз ба? Не Садәулеттің айтқан сақ болғансыз? Баласа ханым Нұржан қойыңызшы. Баласа ханым негізі тағы да қайырлы күн. Білмеймін, Нұржанның бір қызыл кеңірдек болып жатуы, бұл кім? Майя, қош келдіңіз. Жәнібекке де басқа еркектерге де бұйырмасын, осылай жалғыз өзі шығып кетсін деген сияқты ғана арман бар сияқты. Жаңа Аида айтты ғой, бір сен көзіңді Майяға қарап көзіңнің рахатын аласың деді ма, бірдеңе айтып кетті ғой. Расымен де Нұржан бір Майяға сүйсініп қарап, осы бір силуетке ешқандай еркектің көзі түспесін деп жанталасатын сияқты. Бір болады қандай, любой адамда бір адамды ұнатасың да, бірақ онымен ешқашан бірдеңе болуы мүмкін емес екен. Ол қыздың саған шанс бермейтінін сенімді бола тұра. Бірақ былай андай крокодилдар болады, бүйтіп судың жағасын жағалап жүретін. Сондай қылып жағалап отыр да, Ернарды айтып осы қызға көз түсті деп, Садәулетке айтып жатыр, типа сенің көзің Садәулетке түсті деп. Білмеймін, тым таныстық болып жатыр, не екеуі бір-бірімен әдемі сөйлесуге болмай ма? Обязательно ұлдардың біреуі ұнатқан, или бұл қыз бір ұлды ұнатып қалған болуы керек пе? Сен өзің ортаға шыққан кезде, өтініш, менің қызым екеумізге жаман пікір айтпаңыздаршы деп жарылып отырасың ғой. Сен өзің неге қазір бұларға пікір айтуды басқа қатысушыларға үйретіп отырсың? Баласа ханым, рұқсат болса айтып кетсем, қош келдіңіз. Майя әдеттегідей өте сұлу болып отырсыз. Енді кеше маған Жәнібек айтып қалды, Баласа ханым, Майядай сұлу мені таңдап келгеніне мен өте қуаныштымын, мен бақытты адамдардың бірімін деп. Сол досының бақытын көре алмай жүрген достардан Құдай сақтасын дем келеді. Майя, енді сіздің бір естуіңіз бар шығар, соңғы кездері эфирде сіздің атыңыз жиі аталады. Естіп жүрсіз ба? Мамам жібереді, иә. Мамам көбірек қарайды менен. Иә, сол әңгіменің бәрін бастап жүрген артта отырған Нұржан деген жігіт. Негізі өткенде айтылған болатын, мен айтқан болатын. Нұржан осы жарнама кезінде жігіттердің бәрін басын қосып, қолдарын алып жүр екен. Жігіттер ертең күні Жәнібек пен Майяның таныстығы тоқтап жатса, сендер сөз салушы болмаңдар деп. Сол айтам да, Нұржанға какая разница, тоқтай ма, тоқтамай ма, сала ма деген сияқты. Бірақ сіздің ойыңызды білгім келеді, ертең күні мысалы Құдай сақтасын, бәрі жақсы болсын дегім келеді, бірақ ертең күні таныстық тоқтап жатса Жәнібекпен, осы жерде отырған бір жігіт сізге ұсыныс жасаса, қабылдайсыз ба? Оны алдын жауап беріп қойған, мен айта кетейінші, қол алысқан кезде Жансая. Біз ол вообще басқа тақырыпта қол алысқанбыз негізінде. Олай бүйтіп адамдардың ойына күдік салып керек емес. Майямен тек өзімнің жерлесім ретінде, жанашыр адам ретінде пікірімді айтып жатырмын. Жоқ, сен не үшін сұрап жүрсің? Айтшы сома. Нені? Не үшін жігіттердің қолын алып жүрсің? Тебе какая разница? Майяға қатысы жоқ деймін оның. Басқа нәрселермен қолын алысқан. Осы жерде осыған бастады. Қайырлы күн, қалдарыңыз қалай? Сен байкот саған, тұра тұр, сен сөйлемей. Енді білмеймін, жалпы Майя сияқты қыздар, жалпы мынандай қатыгез әлемді шынымен мейірімді жан болып құтқарып тұрған адамдардың бірі ғой. Бірақ енді мен просто Нұржан сияқты қатты кеткім келіп тұрған жоқ енді. Нұржанның көрініп тұр, менің ойымша бұл қызға шынымен басы кетіп қалған ше. Шынымен басы кетіп қалған көрініп тұр, және де алдында бір төрттік кездесулерде оны бір дәм болсын, бір сылтау қырып бал сияқты Нұртас. Кім? Нұртас деппін ғой? Кім? Нұржан. Сондықтан да енді Ақеркенің құлағына да бір алтын сырға деп қойғым келеді. Осындай бір сізге қарағанда мына жаққа бір көбірек комплимент айтады сияқты кім Нұржан айналайын. Сондықтан да сәл-пәл қоясын дегім келеді. Енді шынымен Джониға алдында ең бірінші мен ортаға шыққан кезде басқа қызмен сол кезде айтқам. Братан, негізі сен шіли қатты ақ көңілсің. Ақ көңілдің аты озбас, тоңы тозбас, бұл нәрсе болмайды негізі. Мына жаққа да сен көп позвонение жасап қойып жатсың. Сәл кішкене соберись, жігіттер болды қойыңдар, стоп, Нұржан, сен қатты кетіп баратсың деп айтып қойса, Біржан, жоқ, мен оған сіз маған ұнайсыз деген сияқты қылып жеткізіп жатқан жоқпын, бірақ Нұржанның кейбір сөздері бізден қызғануы, Жәнібектің өзі қызғану керек негізі. Бірақ бұл бізден қызғанып жүр да, сен Пакиза деп жатсың, ар жақ сен ағып бүйтіп айтпайсың деген сияқты қылып. Жоқ, Баласахан, менде осы бір сөзді бір соған сай адам айтса мен жарайды дейтін едім да. Осы жердегі ең келген үміткерлердің бәріне кәдімгідей сіз деген әлемі сегізінші кереметсіз дейтін сен Ернар өзің ғой келген үміткерлерге. Одан кейін Нұржанға әңгіме айтсаң кішкене орынсыз деп ойлап тұрмын. Егер де басқа біреу айтса, мен жарайды, мен оны құптас едім да, жарайды. Сенікі дұрыс деген сияқты. Хорошо, енді Ернар одан сөйлемей ақ қой, өйткені сенікі уже кішкене ұяттау болатын сияқты осылайын сөйлегенің негізі. Жарайды, бұл жерде кім? Жәнібек, сен айтуың керек еді, Нұржанға ше, Нұржан болды сен. Осындайында қой. Кім Ернар сен де қойың керек негізі деген сияқты ше. Ернар сен де қой, Нұржан кім? Газ, Ернар айтып болайын.
сен де қой, Ернар, Нұржан сен де қой деген. Мен жанымда ауруым отыр ма, мен ғана айтамын бұған оның сөздерді. Мен ғана сипаттаймын, мен ғана әдемі сөздерді, мен ғана айта аламын деген сияқты айтуым керек еді бұл нәрсе. Жоқ, енді мен баласы ханым жауап бере кетейінші Бекзатқа. Сен сөйлемей ақ қой деп бүйтіп аузым жаппай қойыңдар, жігіттер сендерге қатысты ше. Сосын мен бұл жақта біреудің қызын бір жігіттен тартып алайын деп отқан жоқпын. Комплимент айтсам, әдемі қызға жалпы комплимент айту керек деп ойлаймын жігіт тарапынан. Бірақ ол не означает то, что мен ол қызға басым кетіп отыр деген сияқты нәрсе емес. Сондықтан білмеймін енді Бекзаттың бір айтатын. Баласахан, мен осы кезде, шынымен Майя сәлем, қош көрдік. Өте жақсы қыз, біз сыртта да бір амандасып қалғанымыз бар енді сол Бекзаттың кешінде. Неге комплимент айтпасқа деп ойлаймын да мен. Просто шынымен де андай Нұржан жаңағыдай Бекзат енді айтып жатыр ғой. Садолетпен типа Ернар бір комплимент айтса, бір сол қызды бір тартып алу, болмаса араларына түсіп кету деген сияқты мақсат емес. Просто шынымен де көзге көрініп тұрған әп-әдемі қыздың бейнесін неге біз суреттеп айтпасқа. Просто Джонимен біз конкретно мен Джонидің өзіне де барып айтқам. Джони, менен ешқашан күдіктенбесең болады, потому что мен ондай адам емеспін. Сен мені білесің деген кезде Джони де айтқан. Жоқ, Садолет, біз сенеміз саған, мен саған сенем, просто арамызда ондай әңгіме болмасын деген сияқты. Айтты, біз екеуміз бірге бір ғана болды. Просто мынандай болды да, Майя мені историясына салып қойған екен, онда тұрған не бар дедім да, мен де өзіме обратно салып қойдым. Мен наоборот, ол менің өнерімді қолдағанда, мен де кішкене разы болып, наоборот, обоюдно бір-бірімізге деген сыйластығымыз. Баласы ханым, мен Садолеттен сұрай кетсем бола ма? Негізі Майя екеуіңіз бір-бірлеріңізге тіркелгенсіздер ма? Отметкадан кейін? Жоқ. Екеуіңіз бір-біріңізді лайк басу деген сияқты сіздің тарапыңыздан болған жоқ па? Жоқ. Просто жаңа айтып жатыр ғой, баласы ханым, менен именно қорықпай қойсаң болады деп. Негізі бүкіл жігіттен қорқу керек сияқты Жәнібекке. Себебі кез келген жігіттен шығуы мүмкін нәрсе енді, білмеймін. Именно Ернардың ондай әрекет жасап, біреудің қызына ондай әрекетін көрмеген шығармын. Енді Садолеттікінде көп байқамаған, бірақ именно Бекзаттың жаңағы пікірді айтқан кезінде мен өзім ойланып қалдым да, вроде бы Нұржанды қолдап отыр, и Жәнібекке олай қатты айтпай қойыңдар деген сияқты бір мысль ұстап отыр. Бірақ өзі осыған дейінгі Майя келем дегенге дейінгі жаңағы Ақерке деген үміткері болды. Сонымен өзің бір рет кездесуге шығып тартып алған ер азамат сен емессің ба? Сен просто Нұржанның да сондай бір әрекет істейтін шығар деген сияқты қылып, екеуің просто андай бірдей ойынмен адамдардың андай қалаған нәрселеріңді бірдей ойынмен жұлып алатын ер азаматтың типтары сияқтысыңдар андай қылып. Бірге бұл ақ көңілмен сендерді бір свиданиеге апарады, бірақ сендер аласыңдар да оның қызына көздерің түседі. Сен де Ақеркемен солай таныстықты бастадың, Нұржандікі де тура сондай болады деген сияқты қылып, сен оны қолдап отырсың. Ол нәрсе дұрыс деп ойламаймын. Баласахан, айта салсам. Қазір айта кетейінші, негізі біз талқылап жатқанымыз Нұржанның Майяға көңілі бар деген сияқты әңгімені айтып жатырмыз. Нұржан таныстықтағы адам, үміткері бар. Оның үстіне сіздер бір айдан астам ба уақыт біргесіздер. Бірақ қатысушылар бір айтты, өткен жолы екінші рет айтты. Содан кейін сізден бір тоқтам болмай ма? Комплимент болсын, басқа болсын дегенде немесе бұл кісіге мен комплимент айтып жатқан жоқпын. Өзімнің жерлесім ретінде бір өзімнің қолдау сөздерімді айтып жатырмын. Содан кейін мені қатысушылар айтты ғой, жаңа қызғаныш сияқты, басқа сияқты деген сияқты. Соның барлығын тыйып, сізге керек емес адам болса, сіз не үшін күйіп түсуіңіз керек? Жоқ, енді қарындасым ретінде қарап, одан кейін өзімнің нелерімді қорғап, нелерімді айтып жатырмын да, не болып кетті мынау. Былай ғой, негізі мен қойсаңызшы. Болды, қоям, негізі мен жұптыққа дейін бара жатқан адамым, бұйыртса деп өзімнің Ақеркем бар. Мен Майяға ешқандай көз салып отқан жоқпын. Просто өзімнің бір ағалық жерлес ретінде қамқорлығымды көрсетіп жатырмын деп түсінсеңіздер. Негізі андай ғой, ол жақта аш қасқырлардың аузын жабу мүмкін емес бұларға. Қанша айтсаң да, қанша не десең де, одан толқы жоқ. Адамның өзінің бір, мысалы, менің қызыма біреу комплимент айтып тұрса, мысалы, маған бір түрлі уже солидарностьқа жатады ары қарай. Бұл жақта Жәнібек стоп қоятын Жәнібек. Мен соған таңғаламын да Жәнібекке. Базы жоқ, ақ көңіл, ашық жарқын, жақсы жігіт. Бірақ еркекте мыс деген болу керек та, по-любому. Өйткені ол любой қыз ол мыс дегенге қарайды. Мен ойлаймын, негізі шынымен де Майяның қасында. Сөзіңізді бөлейін. Бізде дәл қазір жарнамадан кейін таныстық жалғаса ма, жоқ па, бірге білеміз.